Осы және басқа да ақпараттар алдағы минуттарда. Қазақстанға сырттан көлік әкелуге қатысты талаптарға ешқандай өзгеріс енгізілген жоқ. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр мәселені түсіндіріп берді. Оның мәліметінше заңды тұлғалар қанша көлік әкелсе де шектеу жоқ. Ал жеке тұлғалардың құжат рәсімдеу тәсілі өзгермек. Негізгі талап жылына бір көліктен көп әкелуге болмайды. Ничего не изменилось. Ештеңе өзгерген жоқ. Егер жеке тұлға 10-20 немесе 30 автокөлік сатып алса, ол кәсіпкерлік қызметпен айналысып жүр деген сөз. Ол заңды түрде тіркеліп, көліктерге сертификат алу керек. Ал жеке тұлға ретінде әкелгісі келсе, басқа жеңілдетілген сертификат алу керек. Сертификаттың екі түрі бар. Мұны салық және кеден органдары бақылайды.